Сүт өндірісімен айналысатын кәсіпкерлер форумының екінші күні еліміздің түкпір-түкпірінен келген фермерлер облыстың ауыл шаруашылығы кәсіпорындарын аралады. Солардың бірі заманауи жылыжай. Шамамен 4 гектар алқапты алып жатқан жылыжайда «Зеленый север» жауапкершілігі шектеулі серттестігі көкөніс өсіруді қолға алмақ. Алғашқы тұқым себілді. Әр облыстан келген кәсіпкерлермен бірге жылыжай кешеніне ауыл шаруашылығы вице-министрі Аманғали Бердалин және облыс әкімінің бірінші орынбасары Марат Тасмағанбетов барды. Төртінші буын жылыжайы әзірге өңірде жалғыз. Мұнда климат автоматты түрде басқарылып, ал көкөністен сапалы мол өнім алу үшін заманауи қондырғымен жарақтандырылған. 28 октября мы посадили первые семена. 28-ші қазанда жылыжайдың бірінші бөлігіне тұқым септік. Тағы бір бөлігіне 36 000 дана қияр тұқымын отырғыздық. Көшет өсіп қалды. Оларды негізгі орынға көшіруге дайындалып жатырмыз. Ал 11-ші желтоқсанда біз жоспар бойынша алғашқы өнімді алатын боламыз. Кәсіпорын толық іске қосылғаннан кейін 60 адам жұмыспен қамтылады. «Зеленый север» жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жергілікті өнімді отандық нарықта сатуды жоспарлап отыр. Делегаттар жылыжайдың заманауи технологиялармен танысып, сондай-ақ өз тәжірибелерімен бөлісті. Солардың қатарында Қамбар Махметов та бар. Ол бұл форумға Батыс Қазақстан облысы Орал қаласынан келіп отыр. Семинар бойынша біздер мында келгенде Петропавловска очень жақсы болды, өте зор. Доклад шада салған жігіттердің біздерге соған риза болдық. Бәрі де көріп, өзіміз көзбен соған өте қуаныштымыз. Біздерімді Тбилисиға келгенде бәрін көріп, соны біздерге өте ұнады. Сонда Тбилиси жасалған голландский технологиямен. Енді өздеріміз тоже ойлаймыз, қалай өзімізде де сондай жасауға. Сондай-ақ республикалық форумның өкілдері облыс аудандарындағы жетекші ауыл шаруашылығы құрылымдарын да аралайтын болады. Ұлан Ыдырыс, Наталья Аитова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.